Абай айтады, көңіл көзі ашық, талапты, ынталы, жүрегі жылы, көкірегі ояу жанға ғана білім қонады дейді. Білімді адам, толық адам дейді. Бұл дегеніміз қазақ ұғымында сегіз қырлы, бір сырлы дегенге саяды. Сәуле болса кеудеңде, біздің бағдарламаға құлақ түріңіздер. Біз бүгін Абайдың тағы бір өлеңіне тоқталамыз. Студияның бүгінгі қонағы филолог Жанар Сансызбаева. Қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе? Қалыңыз қалай? Жақсы. Я, бүгін бағдарламада Абайдың қай шығармасын оқимыз? Сәулең болса кеудеңде. Рахмет. Сәулең болса кеудеңде, мына сөзге көңіл бөл. Егер сәулең болмаса, мейлің тіріл, мейлің өл. Танымассың, көрмессің, қаптаған соң көзді шел. Имансыздық намазда, қызылбастың салған жол, көп шуылдақ не табар, билемесе бір кемел. Берекелі болса ел, жағасы жайлау ол бір көл. Жапырағы жай қалып, бұлғақтайды соқса жел. Жан жағынан күркіреп, құйып жатса аққан сел. Оның малын өзгеден, өзгеше боп өсертел. Берекесі кеткен ел, су ашыған батпақ көл. Құс қаңқылдап, жағалап, солай алмас жазғы төл. Оның суын ішкен мал, тышқақ тиіп, аспас бел. Көл деп оны кім айтар, суы құрсын, ол бір шөл. Единица жақсысы, ерген елі бейне нөл. Единица нөлсіз ақ, өз басындық болар сол. Единица кеткенде не болады өңкей нөл, берекесі қашса ел тыныш боп жақсы сол. Рас сөзге таласып, ақжем болма жаным кел. Енді жалпы Абай бұл өлеңінде не айтқысы келді халыққа? Бір ауыр сияқты маған, ауыр бір ой бар сияқты. Енді Абай философиясындағы толық адам образы, жеке тұлға образы осы өлеңде де қозғалған. Абай заманында, өзіңіз жақсы білесіздер, жаңа 19-шы ғасырдың аяғында қазақ даласында билік өзгеріп жатты. Жаңа айтып тұрған единица жақсысы, артындағы ел нөл деген мағынада болыстық басқаруға бөліп жатқан кезде халықтың санасын улап, бір-біріне айдап салып, болыстыққа таласып жатса, жақсылар бір-бірімен тартысып жатқан кезде артындағы халық не болады деген қайғы Абайдың жан дүниесін қорғап, жаңа қозғап осы өлеңде де ол кісі «Санаң болса кеудеңде, сөзіме құлақ сал» дейді. Ең соңындағы түйінді ой, халық бірлікте болса, берекеде болса, сонда ғана жақсылық болады деген ұғымға келеді. Назы бар ма Абайдың? Абайдың назы бар, халқына үміт артып тұрған, биліктегі ер азаматтарға айтқан бір үндеуі деп айтсақ болады. Артыңдағы еліңді ойла деген ой бар бұл шығармада. Сонымен қатар, ол мысалы жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, ол жалпы 20-сы, ол Абайдың өмір сүрген кезінде бір қазақтың даласында бір жүйенің өзгеріп жатқан кезі, иә? Бір жағынан бұл өлеңде бір сарказм бар сияқты. Әрине, сарказм да бар, жаңағы өзін жақсы көрсетіп, басқа адамды нөлге санау деген осындай, егер сол нөлдер кетіп, бірлік кетіп қалса, нөл не болады? Ел не болады? Деген бір жағы сарказм, бір жағы уайым қайғы дейді, түйінді ойында береке бірлікке шақырады. Негізгі ойы саналы адам мен Абайдың қай уақытта болсын, саналы адам, толық адам мен бір қоғам құрғысы келеді ғой Абай. Былайша айтқанда қазақ баласының көкірегі ояу болса екен деген арманы бар. Сол арманды да осы өлеңге әкеп сыйғызған деп ойлаймын. Енді Абайдың кез келген жаңағы өлеңінде, жалпы әлде өлеңдерінің басым бөлігінде дейікші, білімге, иә, жаңағы ағартушылық ісіне деген бір талпынысы бар, иә. Неге? Ол заманда сонда сауатсыздар көп
болды деген сөз бе? Әрине, абай заманында енді философиялық жағынан, ой жағынан қазақтар білімді саналы халық болғанымен, шын мәнінде нағыз білім, мысалы, оқу кітап қаратанитын қазақтың саны өте аз болды. Және ол қол жеткеннің ғана, былайша айтқанда қол жеткендер ғана сауатты болған заман болды ғой енді. Сол заманда Абай осы өлең арқылы, мысалы, жақсы мен жаманды параллельді түрде суреттеу арқылы адамдарды надандықтан қорғағысы келеді. Жақсы ел болса, жаңағы жағасы жайқалған көл. Ал жаман ел ол жаңағы ащы су. Тіпті суын ішпейтін батпақты көл. Оның суын малда ішпейді дейді. Түбінде халық береке бірлікте ер азамат жаңағы халқының жанашыры болу керек, керек дегенге әкеп саяды ғой негізгі идеясы. Бүкіл халық ағартсам деген халықты, ел білім алса екен деген ойда, барлығы тең болса екен деген ойда, береке бірлікпен болса екен деген ойда жазған өлеңдерінің бірі деп ойлаймын. Енді Абай заманынан бер қарайда бір ғасырдан астам уақыт өтті, иә? Қазіргі таңда Абайдың өлеңдерінің өзектілігі неде? Абайдың өлеңдері еш уақытта өзектілігін жоймайды. Тіпті қазіргі уақыттың өзінде, қазіргі уақытта Абай айтқандай, тура бірінші өлеңнің бірінші жолында тұрғандай, саналы адам және санасыз адам, ол еш уақытта мүлде болмайды санасыз адам деп айтуға болмайды. Қай қоғамда болмасын? Қай қоғамда болмасын, ол болады. Ол жаңағы сауатты болса да санасыз болуы әбден мүмкін. Көз ашық боп, бірақ көкірегі ояу емес, қара түнек көкірегі бар адамдар, тіпті қоғам үшін өте қауіпті адамдар да олардың арасында жетерлік. Нағыз, мысалы, қазіргі қоғамдағы аферистер, нағыз соғыс құралдарын ойлап табатын адамдардың барлығы білімді адамнан шығып тұр ғой. Сол себепті мен жаңағы Абай заманындағы халықтың бәрі сауатсыз, қазіргі заманның адамдары сауатты дегенге жаңағы 100% қосылмаймын. Ол заманның адамдарды әріп танымай сауатсыз болғанымен санасы көкірегі ояу болған адамдар өте көп болған. Өйткені оның бірден бір айғағы біздің жаңағы мақал мәтелдеріміз, ырымдарымыз, тыйымдарымыз, философиялық ой тұжырымдарымыз соның дәлелі. Мал бағып жүріп, табиғатты болжауы деген сияқты. Оның барлығы үлкен философия. Оның барлығы үлкен сананы қажет ететін нәрсе. Ал қазір сауатты болып, ақ пен қараны айырамайтын адамдар өте көп деп айтуға болады. Енді көп, көп деп айтпасақ та бар деп айтуға болады. Өзін өзі жетілдірмейтін адамды қазір санасыз адам деп айтуға болады. Өйткені Абай заманымен салыстырғанда сауатсыздықты бір жақты бағалауға келмейді да қазіргі заманда. Оның кішкене бір өзгешелігі бар деп ойлаймын. Жалпы Абайдың өлеңін бірден жаңағы қиын, иә, қабылдау. Оның жаңағы терең философиясы бар, иә, терең мағынасы бар деген сияқты. Ал қазіргі жастар, өзіңіз мысалы ұрпақ тәрбиесімен айналысасыз, иә, қазіргі жастардың арасында Абайды түсініп, түйсініп оқитындар бар ма? Әрине, әрине бар. Қазіргі жастарда меніңше білімді жастар өте көп қазір. Өте көп. Оларда жағдай да өте жоғары. Мүмкіндіктер. Мүмкіндік те өте жоғары, иә. Дайын база да бар оларда қабылдауға. Ниет болса болғаны, қазіргі жастар үшін өте көп жағдай жасалып жатыр деп ойлаймын. Саналы жастар өте көп. Және қазір қоғамымызды ВУКа қоғамы деп алатын болсақ, сол қоғамда біз зет ұрпақтарды тәрбиелеп жатсақ, олар бізге қарағанда әлде қайда шұқыр ойлы, Абай философиясымен, жеке тұлға философиясымен, толық адам философиясымен бізге қарағанда
біздің өсіп келе жатқан жас ұрпақтарымыз тез танысады ма деген ойым бар. Енді рахмет, ол жас ұрпақтың тез танысуына сіздердің де жаңағы еңбектеріңіз зор. Сондықтан амандық болсын әрдайым. Рахмет, бүгін студияға келіп, Абайдың өлеңін талдап, және оны кейінгі ұрпаққа дәріптеуде өз үлесіңізді қосқаның үшін алғыс айтамыз, еңбектеріңіз жана берсін. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам. Амандықта жүздесейік.